таргетолог, контент-мейкер, енді мемлекеттік бағытта осы баспасөз қызметіндемін. Бір жұмыс қазір аздық етеді дейсіз ғой. Бір ғана мамандық ол аздық етеді. Бізде отбасында барлығы мұғалімдер ол. Қандай қиындықтарға тап болдыңыз? Кейін сенің өміріңде кедергілер көп болады, отбасылық өмір деген нәрсе бар деген сияқты. Міне біздің арамызда ұл бала бар екен деп көтермелеп жіберген сондай сәттер болған енді андай. Отбасыңыздың қолдауы қандай рөл атқарды? Сен қыз баласысың, сен тамақ дайындау керексің, үй жинау керексің, анаңа көмектесу керексің деген сияқты. Үй шаруасы ол міндетті емессің деген секілді. Қоғамдағы әйелдердің рөлін қалай бағалайсыз? Қоғамда екіге, еркек және әйел деп екіге бөліп жатқан минус тұсы бар. Осы уақытқа дейін жеткен жетістігіңізді қалай бағалайсыз? Болдым толдым де ол адамның сол жерден біткенін білдіреді. Шетелге шығып көрдіңіз ба? Ол алдағы уақытта жоспарда. Жоспарда. Мынау сізге. Мен атымнан. Табыс тарихы 2. Қайырлы күн құрметті достар, әлеуметтік желі қолданушылары, бүгінгі түсірілімнің жалпы спикері Абылайғали Архатқызы, Жамбыл облысы әкімдігінің мәдениет және тілдерді дамыту басқармасының баспасөз хатшысы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Рахмет шақырғандарыңызға. Аха. Енді сұхбатты бастауға дайынсыз деп ойлаймын. Енді алғашқы сұрағымыз жалпы өзіңізді таныстырып, отбасыңыз туралы айта кетсеңіз дегендей. Жасым 26-да, тұрмыста емеспін, ақпарат саласында жұмыс жасап жүрмін қазіргі таңда. Енді отбасымызда ата-анам, одан бөлек 4 бауырымыз, үйдің үлкені қыздардан. Алдымда ағам бар. Енді осы ақпарат саласында параллельді түрде 2-3 жұмысты атқарып жүрмін. Енді қазір заман талабына, сұранысына сәйкес таргетолог, контент-мейкер, енді мемлекеттік бағытта осы баспасөз қызметіндемін. Бір жұмыс қазір аздық етеді дейсіз ғой. Иә, енді президентіміздің өзі айтқан ғой, қазіргі таңда бір ғана жұмыспен шектеліп отыру дұрыс емес, оның үстіне жас кезде жігеріміз, қайратымыз көп болады, оны дұрыс бағытта пайдалану керек деген сияқты. Сондықтан бір ғана мамандық ол аздық етеді. Заманауи мамандықтар қатарында ғой, қазіргі таңда SMM, маркетолог, таргетолог деген сияқты. Сонымен өзіме қызығушылық танытқан осы таргет саласын таңдап, сол бағытта да қосымша жұмыс жасап жүрмін. Өте керемет. Бала кезіңіздегі қандай арманыңыз болды? Қазіргі жетістіктеріңіз сол арманыңызбен байланысты ма? Иә, бала кезімде мен енді телеарнада отырады ғой, студияда диктор, жаңалықтар жүргізіп жатқан тілшілерге қарап қызығатын, мен де осылай телеарнадан көрінсем, ата-анамның мақтанышы болсам деген сияқты. Енді дәл жаңалықтарды жүргізіп жүрмесем де осы журналистика саласында негізінен енді мұғалімдік мамандықты тәмамдадым, ол ата-анамның қалауы болды. Бізде отбасында барлығы мұғалімдер, ол былайша айтқан кезде дәстүр деп айтсақ болады. Сондықтан мұғалімдік пен журналистиканы ұштастыру ол менің арманымның нәтижесінде пайда болды. Қазіргі таңда жетіп жатқан жетістіктер, алға қойған мақсаттар, нәтижелер барлығы бала күнгі арманымның нәтижесі деп толыққанды айтуға негіз бар. Өз салаңызда алғашқы қадамдарды қалай бастадыңыз? Қандай қиындықтарға тап болдыңыз? Жалпы өмірде, студенттік кезде дегенде. Өз саламда жалпы журналистиканы оқығым келді, сол салаға түскім келді, бірақтан ата-анамның тарапынан қарсылық болды. Бұл оқушы Ғалия үшін үлкен қиындық деп ойлаймын, себебі сен қалап тұрған мамандыққа ата-анаң түспей-ақ қой, ертең қыз баласы болғаннан кейін сенің өміріңде кедергілер көп болады, отбасылық өмір деген нәрсе бар деген сияқты өздерінің позициясын айтқаннан кейін, мен журналистикада оқымай жатқаннан кейін алғашқы жылдары университетке түскен кезде мұғалімдікті оқығым келмей, сондай болады ғой, адамда ешқандай ниет болмай, өзінің арманынан қол үзіп қалған секілді сондай сезімдер болды. Бірақ бірден күш жігерімді жинап, мен қазір мұғалімдікті оқып жатсам да арманымнан бас тартпаймын, алдағы уақытта жалғастырамын, журналист ретінде өзімнің қырымды көрсетемін, ата-анама өзімді дәлелдеймін деген сияқты сондай ойлар болды. Нәтижесінде мұғалімдікті оқып жүрсем де телеарналарға барып сұхбат беріп, арнайы сюжеттер жасап, газетке мақалаларымды беріп, ата-анамның көз қуанышы болатындай қадамдар жасадым. Ол кісілер соны көріп, талабымды, қабілетімді көргеннен кейін ары қарай өздерінің қолдауларын беріп, қазіргі таңда мінекей ақпарат саласында жұмыс істеп жүрмін. Арманыңыз орындалып жатыр дейсіз ғой. Иә. Өз карьераңызды бастар алдында гендерлік теңсіздік мәселесіне тап болдыңыз ба?
гендерлік теңсіздік мәселесі енді бұл Қазақстанда жоқ емес, бар мәселе. Негізінен себебі қазақ халқында ол баласын төбесіне көтеріп, қандай қарайды, қыз баласына кейінірек қызға қырық үйден тыйым деген секілді шектеулердің болып жататын ол өтірік емес. Егер бұл тақырыпқа біз тереңнен кететін болсақ, өте актуалды мәселе, айта беруге болады тарқатып. Бірақ енді нақты осы мәселемен кәдімгідей бетпе-бет келдім деп айтпасам да, ақпарат саласында болсын, мемлекеттік қызметте болсын, қазіргі таңда тіпті оқушы кезде мектептің өзінде ұл балалар сәл жақсы оқып келсе, оларды көтермелеп бес қойып жүру деген сияқты мәселелер бар ғой. Ондай жағдайлар болған. Мысалы, әдеби байқауларға барғанда, поэзия оқитын кештерге барған кезде ұл балалар аз-ақ қатысады, бір-екеуі ғана келеді. Қыздар енді көп болып жатқаннан кейін, міне біздің арамызда ұл бала бар екен деп көтермелеп жіберген сондай сәттер болған. Енді андай басымдықты ұл балаға беріп кетеді. Басымдықты беріп жіберген сондай сәттерде кішкене неге бізде ондай деген сияқты сұрақ пайда болып қалған. Бірақ былайынан кәдімгідей шеттетіп, сен қыз баласың, саған болмайды деген нәрсе ондай болды деп айта алмаймын. Меніңше білім, ұмтылыс соның нәтижесі шығар. Ғали Архатқызы, біз сіздің қалалық, облыстық, республикалық жарыстарда көріп жүріп көптеген жетістікке жетіп жүрсіз. Енді осы жетістікке жету жолында отбасыңыздың қолдауы қандай рөл атқарды? Енді көп қыз балаларында дейін, жалпы көп адамда қыз баласы болғаннан кейін үйдегі жұмысқа таңып тастау деген нәрсе бар. Үй шаруасы. Аха, сен қыз баласысың, сен тамақ дайындау керексің, үй жинау керексің, анаңа көмектесу керексің деген сияқты. Менің бір қуанатыным және үлкен алғыс ретінде ата-анама айтатыным, бала кезден маған бұл қыз оқитын қыз, сабағыңды оқи бер, үй шаруасы ол міндетті емессің деген секілді позицияда өсірді. Сондықтан мен өзімнің бөлмемде отырып алып, өзіме қызықты кітаптарды оқып, өлеңімді жазып деген секілді, сондай өзімнің шығармашылық кеңістігімнің қалыптасуына ата-анам үлкен басымдық берді, өте үлкен рөл, басты рөлді атқарды. Егер де ол кісілердің тарапынан ондай қолдау болмағанда, бәлкім осындай сөздік қор, білім болмас па еді деген де ой бар. Меніңше ол ең үлкен қолдау. Сондықтан сол дүниені мен ерекше атап өтер едім. Ата-ананың қолдауы ол үшін, әр адам үшін маңызды. Иә, міндетті түрде ол басты рөлді атқарады меніңше. Енді келесі сұрақ, қоғамдағы әйелдердің рөлін қалай бағалайсыз? Енді қазіргі таңда біздің Қазақстанда жалпы әйел, еркек, одан кейін ажырасу деген сияқты дүниелер қазіргі таңда өте өзекті болып жатыр. Оның жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Мәселен, солайынан осы тақырыпты көбірек көтеріп, тұрмыстық зорлық-зомбылық деп айтамыз, әйел адамдарын жетістікке жетуі, ер адамдарын кейін қалып жатқаны немесе абьюзерлік танытуы деген сияқты әртүрлі факторлар бар ғой. Соның барлығының жіпке тізіліп айтылуы қоғамды екіге, еркек және әйел деп екіге бөліп жатқан минус тұсы бар. Одан кейін плюс жағын айтатын болсам, Қазақстандағы әйел азаматтардың көбінесе білімге құштар болуы, өздерін дамытуы тұлғалық жағынан, ол бір-біріне еліктеу әрине жақсы. Сол себепті енді сондықтан өз тарапымнан жас болғаннан кейін ешқандай баға бере алмаймын, себебі білетініміз 1-9, білмейтініміз 99 деген секілді. Бірақ енді қыздардың қазіргі таңда білім алуға деген құлшынысына өте ризамын, солай айтса болады. Қоғамдағы әлеуметтік жобаларда әйелдерді қолдауға бағытталған бастамаларға қалай қарайсыз, жалпы қыз балаларға дегендей? Өте жақсы қараймын, себебі бағанадан бері айтып жатырмыз ғой, қоғамдағы қыздардың рөлі, ер адамның рөлі деген секілді. Қазақта енді бұрынғы кезде қыз баласына ата дәстүрге мойынсұнатын болсақ, бет бұратын болсақ, қыздың назы бар деген секілді, сондай дәстүрмен қараған ренжітуге болмайды деген секілді. Сол себепті әрдайым қоғамның тарапынан қыздарға, әйел азаматтарына қолдаудың болуы ол ешқашан артық етпейді. Себебі бір ұлтты тәрбиелеу ол қыздардың қолындағы дүние ғой. Былайша айтқанда, бір ұлды тәрбиелесең, ол сен бір азаматты тәрбиелеп беріп жатсың, ал бір қызды тәрбиелесең, шынымен бір ұлтты, тұтас бір буынды тәрбиелеп отырсың деген секілді. Бір статистикалық мәліметтерге көзім жүгіріп қарап қалған кезде
әлемнің 20 елінде 87 зерттеу жүргізілген екен. Соның ішінде әлеуметтік жобалардың, кәсіпорындардың көбісі әйел адамдар басқарғаны табысты болған екен. Яғни бұл әлемдік көрсеткіш деуге болады. Сондықтан біздің қазақтың қыздарының қолынан келмейтін дүние жоқ. Олар барлығын жауапкершілікпен алып жүреді. Енді қазір қоғамда келіндік рөл мен тұлғалық дамуды баланста ұстап қатар алып жүрген қаншама азаматшалар бар, мысал қылып келтіріп айтатын. Сол себепті бұндай әлеуметтік жобалар, мысалы, іскер әйелдер қауымдастығы деп айтып жатамыз, әртүрлі топтар, үйірмелер, ұйымдар бар, олардың жұмыстарының жанданғаны бізге артық етпейді деп ойлаймын. Әрине, егер де бірінші кезекте олар өздерінің әйел екенін ұмытпай, отбасының ұйытқысы болып, сол рөлінен кейін күш-жігері артылып, уақыты артылып жатып, сол дүниемен айналысса, ол түбегейлі қыздардың тек қана кәсіпке бет бұруы керек, тек қана былайша айтқанда басшылық қызметте болуы керек деген сөз емес. Өзімнің позициям, бірінші әйел адам өзінің өмірге келген миссиясын ұмытпау керек. Бірінші отбасын құру, тұрмыста болу, бала шағасына аналық рөлін дұрыс атқаралу деген сияқты. Одан кейін әлеуметтік жобалар дейміз, түрлі тұлғалық даму дейміз, ондай жобалардың баланспен жүзеге асқаны ол әрине жақсы. Рахмет. Келесі сұрақ, осы уақытқа дейін жеткен жетістігіңізді қалай бағалайсыз? Енді адамның өзін-өзі бағалауы қиынырақ деп ойлаймын, себебі Шерхан Мұртазаның сөзі бар ғой, болдым, толдым деген ол өшкен адамның сөзі, былайша айтқанда сөзбе-сөз айта алмайтын, бірақ сол мағынада болдым, толдым де ол адамның сол жерден біткенін білдіреді да. Сол себепті небәрі 26 жастамын, әлі іске асыру керек мақсаттар, армандар алды да. Сол себептен өз жасыма сәйкес жүзеге асырылып жатқан мақсаттардың, жетіп жатқан жетістіктердің келіп жатқанына ол ризық несібелерге әрине шүкіршілік болады. Бірақ әрі қарай адамда болу керек қой, мақсатқа, арманға деген аштық сезім, білімге деген аштық сезім, ол ешқашан тоқтамауы тиіс деп ойлаймын. Сондықтан жасымызға сәйкес жақсы дүниелерді атқаруға тырысамыз әрдайым. Қазір 26-дасыз. Осыдан 10 жылдан кейін өзіңізді қалай көресіз? Ол кезде 36 жас, қазір Қазақстанда жастардың саны 35 жасқа дейін ұлғайтылды. Енді нақты айту қиын, себебі белгілі бір билікті, белгілі бір қызметті мүдде тұтпаймын. Көбінесе маған маңыздырақ рухани байлық, тұлғалық даму. Енді негізгі миссия айналама пайдалы болу, қазіргі таңда алып жатқан білімдерімді бәлкім түрлі шәкірттер тәрбиелеп, біліммен бөлісіп, бәлкім заманауи түрде коуч, тренер ретінде болмаса, егер де ресми бағытта болатын болса, ол университет қабырғасында білім беру, шетелде білім алып келу, сол жақтан алған білімді біздің елімізге алып келіп, жаңашылдықтар алып келу деген секілді мақсаттар бар. Сол мақсаттың бір 80%-ына жеткен тұлға ретінде елестетем десем болады. Рахмет. Сол жетістікке жеткен тұлға болуға тілектеспін. Рахмет. Келесі сұрақ, сіздің ойыңызша сәттілік пен табысқа жетудің басты құпиясы неде? Еңбек және ниет. Бірінші ниет, одан кейін еңбек, ары қарай бүкіл мақсат, арман өзінің нәтижесін береді деп ойлаймын. Ұйқыны азайту. Жоқ, анандай нәрсе бар ғой, сен ұйықтамау керексің, жұмыс істей беру керексің деген секілді. Ол ұғымда негізі дұрыс емес, себебі тәннің өзінің ақысы бар, жанның өзінің ақысы бар деген секілді. 8 сағаттық ұйқыны 4 сағатқа қысқартып тастап, тек қана еңбек деп жүрген адамның еңбегі де өнімсіз болуы мүмкін. Сол себепті баланс болу керек. Жақсы тыныққан ағза жақсы жұмыс жасайды. Сол себепті осы екі нәрсені дұрыс бағытқа қойып алған дұрысырақ деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Енді болашақта қандай мақсаттарға жетуді армандайсыз? Жаңа енді сөз барысында айтып кеттім. Мен өзім болмысымнан бір ғана затпен айналысым жалығып кететін адаммын. Күні бойы кабинетте отыра беру, немесе тек қана бір нәрсеге жабысып отыру деген ол менікі емес. Сол себепті үнемі қосымша мамандықтарды меңгеруге, қосымша жобалармен айналысуға тырысып жүремін. Сондықтан алдағы уақытта осы өмір сүру стилім өзінің қарқын табады деген ойдамын. Жаңа сөз барысында атап өттім, адам өмір бақи білім алуы керек. Бұл біліммен шектеліп қалмай, шетелге шығу, әлемдік аренаға шығу, масштабты кеңейту деген секілді ойлар бар. Шетелге шығып көрдіңіз ба? Шетелге енді Европаға шықтым деп айта алмаймын, ол алдағы уақытта жоспарда бар. Жоспарда. Енді мынау қазіргі жастарға, қыз келіншектерге жалпы осындай табысты болуға, бір мамандықпен шектелмей, бірнеше мамандықты игеруге осындай бір
қандай кеңес беретініңіз көп деген қазір қыз келіншектер тек бір мамандықтың өзін зорға бітіреді. Ары қарай күйеуге тиюді или болмаса үйінде деген сияқты. Енді мен өзімнің жасыма сәйкес бір кеңес, адам өзін сүйіктісімен айналысу керек. Сол кезде шаршамайды, шаршап жатқан жағдайда да ол өзіне ұнамды болады. Орысша айтқанда приятно деп айтады ғой. Сол себепті егер өзіңе ұнамайтын іспен айналыссаң, ерік-жігерің босқа кетеді, күнің босқа кетеді, өмірің қызықсыз болады. Қазір енді онлайн заман ғой, интернет кеңістік, интернет журналистика жақсы дамыған. Мына бір ғана телефонмен, бір ғана құралмен біраз табыс тауып жатқан мамандар бар. Жаңа сөз басында айтып кеттім, SMM, контент мейкер, мобилография, таргетолог, тіпті ол ұнамай жатса, қосымша жаңа арес шешу деген секілді көп интернет магазиндер бар. Интернет магазиндер бар. Өзі егер еркін болғысы келетін, декретте отырған аналар бар деген секілді, осы телефон арқылы отырып, егер де шынымен де өзінің қабілетіне сәйкес, өзіне ұнайтын дүниені таңдайтын болса, мамандық өте көп, табыс табудың көзі өте көп. Енді бір құрып қалған жалқау адам болмаса, ақша табу қазіргі заманда қиын емес деп ойлаймын. Сондықтан мен тарапымнан кеңесім, адам өзінің ішкі жан дүниесіне үңілуі тиіс. Не ұнайтындығын білу үшін өз-өзіне сұрақ қоюы керек, солай өзіне сүйікті нәрсе не екендігін анықтай алады. Соның нәтижесінде жақсы жетістіктерге жетеді деп ойлаймын. Құрметті Ғали Арқытқызы, сізбен осындай сұхбат құрғанымызға алғысын білдіремін. Мынау алдағы уақытта сізбен бұдан кейін жұмыс жасаймыз деген ойдамыз. Енді барлық сұрақтарға тиімді жауап бердіңіз деген ойдамын. Құрметті әлеуметтік желі қолданушылары, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Табыс тарихы 2-ші подкаст сіздермен бірге болған спикер Ғалия Архатқызы. Рахмет.